дағдаршамды мына жасыл сигналында сіздер өтейсіздер қарап. Қызыл жанған жағдайда тоқтап, сіздерге арналған сигнал бұл. Жаяу жүргіншілерге арналған. Жүгіруге болмайды бұл жолмен. Пешеходтың, яғни жаяу жүргінші знагына қарап жүресіздер. Қызыл жанғанда тоқтап, жасыл жанғанда жүру үшін сіздерге арналған. Бұл жерде автокөліктер, жол көлік оқиғасы болған автокөліктер, яғни оның ішінде неше түрлі жағдай бар. Жаңағыдай автокөлік басқару құқығы жоқ, яғни жүргізуші куәлігі жоқ жүргізушілер, немесе автокөлікті мас күйде автокөлік басқару. Сол себептен осындай жол көлік басқару адамның зақым келтіру, адамның шығынына, адамның өліп кетуіне осындай неше түрлі жағдайда алып келеді. Жолда жүргенде абай болып жүріңіздер, жүргізуші куәлікті алып, одан кейін бар автокөлікті басқарған дұрыс жалпы. Осторожно, дети! В связи с тем, что скоро заканчивается уже учебный год, начинаются каникулы, особое внимание надо уделять по безопасности дорожного движения, а также на берегах реки Урал, чтобы не было таких фактов, чтобы не были нарушения купания в неустановленном месте, безопасность на дорогах, при управлении велотранспортом, мопедов, скутеров, чтобы не было таких нарушений. Сейчас мы вам покажем пару видео, которые происходило.